Бірдің кесірі мыңға Алматы облысында бүтін бір ауыл тұрғындары жалғыз адамнан жапа шегіп отырған айтып айғай шығарды. Арыз қой атананың кесірінен мектептен де елді мекеннен де сән кетіпті. Жауапты органдардан жәрдем болмағасын журналистерден араша сұраған ауылдағылар жыларман күйде. Қит етсе шағымын ала жүгіретіндерге білім ордасының басшылығы да әкімдік қызметкерлері де қарсы келе алмай деген тақырыпты тараптар тыңдап келген тілшіміз тарқатсын. Бірсе ананы шоқып, бірсе мынаны шоқып, анау дұрыс емес, осы мелочьтар ылғи бірден кейін жазып атады, заявление, сонымен ана жоғарға дейін барып тұр. Еңбекші Қазақ ауданына қарасты Бижанов ауылынан маза қашқалы бірнеше жылдың жүзі болған. Жұртшылықтың айтуынша ауылда ол кісі шағымданбаған мекеме қалмапты. Мектептен бастап әкімдік емхана қызметкерлерінің әбден ығырын шығарған. Арызды қарша боратқандықтан мектепке Құдайдың құтты күні тексеру келеді екен. Бұл әрекетінен ата-аналар да оқушылар да әбден мезі болғандарын айтады. Менің талабым және мен тұрған ата-аналардың талабы жаңа осы тоқтатылса, жаңа үлкен нүкте қойып, жаңа осының бәріне шешімін тауып берсе. Егер тоқтамаса, ұнамаса мектеп баласын алып кетсін. Мысалы, бізге бұндай керек жоқ, біз тыныштықты қалаймыз. Біз мектепті қайта-қайта мектеп директорын ұжымға тиісіп, кешке дейін арызын тоқтатса дейміз енді. Ол жеке мектеп емес, амбулатория, акимат, түгел енді осы ауылды түгел жамандап жазып шыққаны. Мен тек қана өтінетініміз осы мектепті тыныштыққа қойсын. Бижанов ауылындағы Мұқағали Мақатаев атындағы мектептің салынғанына 45 жылдың жүзі болған. Бүгінде мыңға тарта оқушы білім алады. Жарты ғасырға жуық уақыттан бері күрделі жөндеу көрмеген білім ошағының есік терезесінен жел улейді. Сондықтан аязды күндері қымтауға тура келеді дейді директор. Әлгі ата-ана оны қағазға түсіріп, тиісті органдарға жолдайды екен. Мектепке қатысты енді мен айтамаймын, ол 20-дан асқан шығар шағымы. Постоянно жаза береді. СЭС-қа жазады, ЧЭС-қа. Күнде әйтеуір бір хатқа біз ответ жазамыз. СЭС келеді бізге тексеруге, ЧЭС келеді, ДКСО келеді, то аудан келеді. Уже жұмыс істеткізбей жатыр бізге. Мүмкіндік жоқ, шынын айтсам. Не мұғалімдерге покой жоқ, не әкімшілікке покой жоқ. Маған да покой жоқ, шынын айтсам. Второй этаж, школа Мақатаева. Освещения нет. Шағым жазудың хас шебері ақынның атын иеленген мектепте өзі де қызмет етіпті. Қазір балалар білім алады. Айтуынша мектеп басшылығы баласының аттестатын бүлдіріпті. Онымен қоса 2-3 қабаттарға көтерілетін баспалдақтарды жауып қойған. Сөзіне дәлел ретінде өзі түсірген видеоларды ұсынды. Соңғы жазған шағымы оқу ағарту министрлігіне жетіп, комитет төрағасы тексеруге өзі келген. Қазақ тілі мен әдебиетінің пәнінің мұғалімі бізге сұхбатты орыс тілінде берді. В отношении Мақатаева все заявления. Мақатаев мектебіне қатысты менің жазған шағымдарымда келтірген кемшіліктердің барлығы расталды. Арызда келтірілген деректер бойынша жауапкершілік қарастырылды. Мектеп директоры Айгүл Жарқынбековаға 2 қараша күні ескерту берілді. Сайдуллаева Раноға тәртіптік ескерту берілді. Төтенше жағдай бойынша да ескерту берілді. Ал аудандық білім бөліміндегілер Венера Темированың Розбакиев атындағы орта мектепте жұмыс істейтінін айтады. 30 жылдық еңбек өтілі бар мұғалім өзі жұмыс істейтін және балалар білім алатын екі мектепке де тыныштық бермейтінін айтады. Әбден зәрезеп болған ата-аналар мен ұстаздар қауымы аудандық білім бөліміне арыз қой ұстазға қарсы шағым түсірген. Біз Мақатаевтың ата-анасы, ата-аналар келіп шағымданып отыр. Сол кісілердің арызының арқасында қазір бұл жаққа да өзінің қызметіне сәйкес қандай жұмыстар бұл кісі жасап жатыр, дұрыс жасап жатыр ма, сабағын дұрыс жүргізіп жатыр ма, соның бәріне зерделеу жасайтын боламыз өз тарапымыздан. Бұл ұстаздың шағымы өте көп. Осы соңғы 21 жылдан бастап бүгінгі күнге дейін 150-ге дейін шағым келіп түсуде. Енді бұл кісінің жалпы шағымдары негізсіз. Шағымнан көз ашпаған Мұқағали Мақатаев атындағы мектеп аудандағы үздік 10 білім ошағының қатарына кіреді екен. Өткен жылы мектеп бітірген түлектерінің 60% жоғары оқу орнына түсіпті. Осындай жетістікке жеткен ұжымның жұмысына кедергі келтіруге жол бермейміз дейді ауыл халқы. Ұлан Дәліпбай, Айдын Қалуов, Алматыдан. Thank you.